5-ші маусым күні өтетін референдумда халық қандай мәселелер бойынша таңдау жасайды? Конституцияға енгізілетін өзгерістер мен толықтырулар халықтың өмірін жақсартуға сеп бола ма? Бұл реформалардың елге береріне. Бүкіл халықтық дауысқа салынатын сұрақтар жөнінде жұртшылық хабардар ма? Осы мәселелер бойынша елімізде түсіндірме жұмыстары қызу жүріп жатыр. Мемлекет басшысы елімізде саяси реформалар жүргізуге кірісті. Ондағы басты мақсат халық билігін арттыру, елдегі демократияны дамыту. 5-ші маусымда өтетін референдум осы саяси өзгерістің жарқын көрінісі. Оны түсіндіру үшін Түркістанға сараптамалық клубының мүшелері келді. Конституциялық референдум қоғамдық даму болашағы атты аймақтық отырысты Қазақстандық қоғамдық даму институты ұйымдастырды. Жиынға облыстық қоғамдық штаб өкілдері мен белсенді жастар қатысты. Сарап деп аталатын эксперттер клубының саясаттанушылары және әлеуметтанушылары ата заңға енгізілетін толықтырулардың мағынасын түсіндіріп берді. Бұл жерде ең біріншіден енді қазір таңда біз кеңінен талқылап жатқан мәселе бұл жергілікті өңірлердегі мәслихаттардың жалпы жергілікті биліктің халық пен қоғамның қолында болуы. Яғни бұл жерде ең біріншіден мәслихаттардың жұмыс тәртібі өзгеретін болады. Ең басты мақсат халықтың көтерген өзекті мәселелерін шешу, оларға жауап беру және билікпен бірлесе осы мәселелерге назар аудару. Бұл жерде қоғам тарапынан билікке әсер ету принциптері өзгереді. Халықтың сұранысын орындау басты назарда болады. Тұрғындардың мұқтажын еститін үкімет жұмыс қалыптасады. Осы жағдайды реттеу үшін конституциядағы 33 бапта өзгеріс болады. Бұл толықтырулардан кейін Қазақстанның бірқатар заңнамаларына 56 түзету енгізіледі. Себебі жаңа Қазақстанда демократия басты орында болуы тиіс, дейді сарапшылар. Бірақ сұрақ болады тек қана. Ол осы конституциядағы өзгертулерді қолдайсыз ба, қолдамайсыз ба, иә или жоқ деген. Бірақ осы бір сұрақтың астында бүкіл халқымыздың арғы өмір сүруі, болашағы, қандай жаңағыдай демократиялық құндылықтардың қандай деңгейде болатыны барлығы осы конституциядағы өзгертулерге енген. Бұдан былай мәжілісте партияда жоқ азаматтар да депутат бола алады. Сонымен қатар сайлаушылар алдында берген уәделерін орындамаған депутаттарды қайта шақырып алуға болады. Яғни электораттың мүдделерін орындау басты орынға шығады. Бұл жағдай халық қалаулыларының жауапкершілігін арттырады. 70-30 аралас сайлау жүйесі бойынша, мысалы, мәжілістегі жаңағы 70% партиялық болса, 30% мажоритарлық жүйемен бұл жерде әрбір азамат еліміздің жаңа сайлау заңына сәйкес өзін ұсынуға құқылы. Заңда қабылданатын жаңа нормалар өз партияңызды құруға мүмкіндік береді. Жаңа партия құру үшін мүшелік саны бұрынғыдан 5 есе азайды. Мәселен, бұған дейін партия құру үшін елімізде кем дегенде 20 мың мүшесі болуы тиіс еді. Сонымен қатар әр облыста өкілдігі немесе филиалы болу туралы талап бар еді. Жаңа өзгерістер негізінде партия құруға талаптар жеңілдеді. Енді қоғамдық саяси ұйым құру үшін елімізде 4000 мүшесі болса жеткілікті. Тіпті бір облыс көлемінде де құра беруге мүмкіндік бар. Осындай жеңілдіктер қарастырылған соң елімізде жаңа партиялар шығуы мүмкін. Реформалар, яғни ол жаңа Қазақстан, әділетті Қазақстан немесе екінші республика. Осы референдум өткізу барысында президенттің реформалары менен халықтың арасындағы саяси үйлестіктің айқын көрінісіне айналады. Өйткені бүгінгі таңның өзінде қазақстандық азаматтар мен азаматшалардың 70%-дан астамы референдумға қатысып, өзінің ойын, өзінің пікірін білдіруге дайын екендігін көрсетіп отыр. Референдум бүгінгі таңдағы әлем өркениетті демократиялық қоғамдағы жалғыз демократиялық институт болып табылады. Референдум жасау арқылы Қасым-Жомарт Кемелұлы Қазақстандағы жаңа саяси жаңғырудың айқын көк жиегіне алып келе жатыр. Бүгінгі жоспарланғалы тұрған немесе мемлекет басшысының жарлығыменен 5-ші маусымдағы конституциялық референдум жалпы халық дауыс беру тағайындалуы оның үш негізгі мақсатына көңіл бөлгеніміз жөн. Бірінші мақсаты заңның үстемділігі. Біз оны неден көреміз? Біз оны ең бірінші кезекте жаңадан құрылғалы тұрған институт, құқықтық институт, конституциялық соттан көре аламыз. Екінші, конституциялық соттың негізіндегі адам құқықтары уәкілеттілігінен көре аламыз. Екінші бағыты демократиялық
kondiluktar. Demokratiyalık kondiluktarda majetarlık jene proporsionalda saylau jüyesinden angaruğa bolat. Ütkene prezident bastavındağı referendumda josparlanıp oturgan 33 baptın 56 толуктуруларынын нәтижесинде жаңадан 20-дан астам заңдар кабылдануу жоспарланууда. Бул заңдар бүгүнкү таңдагы халыктын бийликти курушу, халыктын мемлекетти курушу өкүлү гана эмес, сонун бирге халык мемлекеттин ийеси немесе кожайыны экендигин анык аңгартып тур. Үшүнчү максаты жергиликтүү өзүн-өзүн башкаруу институттарын жетилдирүүгө багытталган бийликтин тепе-теңдиги. Алкалы жыйында аул аймактар менен онлайн байланыш орнотулду. Белсенде интернет колдонуучулар Zoom багдарламасы аркылуу байланышка чыгып, суроолорун жолдоду. Халыктын билгиси келген саолдоруна толуккандуу жоопторду берилди.